Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін біз сіздермен балық сорпасын дайындаймыз. Ол үшін бізге бір сәбіз, 4 картоп, 1 пияз және менде сазан балығы, сазан балықтың басы және құйрығы қажет. Енді осылардың бәрін біз жаңа квадрат түрінде турап аламыз. Енді біз балықты салсақ болады. Жай отта 20-25 минут қайнатамыз. Міне біздің балық сорпамыз дайын болды. Өз қалауларыңыз бойынша аскөппен әрлесеңіздер болады. Дәмі деген енді өте керемет. Үйде міндетті түрде дайындап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын.